Барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздермен бірге Қарлығаш, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қазақтың ұлттық сусындарының бірі ашыған көже, салқын көже дайындап көрсететін боламын. Өте дәмді, әсіресе осы жаз мезгіліне таптырмас сусын болып табылады. Жасалу жолын қазір көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге қажет заттар ол 4 литр суды осылай плитаға қоямыз. Одан соң бір кесе перловканы 4-5 рете қайтара жуып аламыз тазарғанша. Одан соң жаңағы судың ішіне салып бір қайнатып аламыз. Перловканы негізі көп жуып алған дұрыс, суы мөлдір таза болғанша. Негізі ашыған көжеге, осы салқын көжеге перловка қосады, бірақ кейбір жақта күріш қосады екен. Енді осыны жақсылап осылай суға салып бір қайнатып аламыз. Қайнағаннан кейін көбігін аламыз. Міне менде қайнады, көбігін алып алдым, шеттерін осылай сүртіп алдым. Енді осы қайнап тұрған суға 1,5 ас қасық тұз саламыз. Міне тұзын салып араластырып, енді орташа отқа қойып 50 минутқа қайнатып қоямыз. Енді астын өшіремізді, 4-5 сағатқа суытып қоямыз. Міндетті түрде суу керек көжеміз. Одан соң барып 1 литр айранды құямыз. Бұл көженің аты ашыған көже. Бір жақта біздің өңірде ашымық деп аталады. Кейбір жақтарда салқын көже деп айтады, күріш көже, бидай көже деп әртүрлі атаулар бар екен. Сіздерде қалай атайды? Комментарийге жазып кетіңіздер. Бұл көжені біз кішкентай кезімізден бастап ішіп өскенбіз. Бұл рецепт менің апамның рецептісі. Және де қазір бұл ашыған көже ғой, сондықтан бұл ашыған сайын өте дәмді болып тұрады. Сондықтан бір тілім нанды салып жібереміз. Бұл лайфхак. Одан соң барып, жақсылап араластырып, құрт саламыз. Менде мындай жидкий құрт бар, сүзбе деп аталады. Соны саламын. Сіздерде ол болмаса, кәдімгі құртты езіп салсаңыздар да болады. Еритін құрт болса, осы салып жібересіздер. Дәмі өте керемет болады. Араластырамыз, сонымен біздің көжеміз де дайын болды. Осылай жақсылап араластырып, сапырған сайын өте дәмді болады. Қазақтың негізі тағамдары, сусындары өте дәмді. Және де бұл көже өте пайдалы. Дүкендердегі тәтті сулардан 1000 есе пайдалы бұл сусын. Міндетті түрде сіздерде әрдайым дайындаңыздар. Балаларыңызға да, отбасыңызға да барлықтарына ұнайды. Бұл көжені менің отбасым да жақсы көреді, аналарым да, апам да, барлығымыз жақсы көреміз. Және тойымды, сондықтан да сіздер де дайындаңыздар. Міне біздің ашыған көжеміз де дайын болды. Мұздатқышқа қойып ішсеңіздер өте керемет. Менің видеома лайк басып, тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Барлықтарыңызға көп рахмет.